Қарағанды облысында 6 кеншінің өмірін қиған қайғылы оқиғаға қатысты әзірге күдіктілер жоқ. Ішкі істер министрлігі осында мәлімдеме жасады. Алайда төтенше жағдайлар министрі күдіктілер бар дегенді алға тартуда. Ал журналистермен жүздескен Арселор Метал компаниясының бас директоры марқұмдардың туыстарына қолдауды аямайтындықтарын жеткізді. Уәдені үйіп төккен кездесуде тағы нендей мәселелер көтерілді? Қарағандылық әріптесім Айман Сағатай жалғастырады. Еліміздің бас полицей Ерлан Тұрғынбаев Абай шахтасында болған қайғылы оқиғаға қатысты әзірге күдіктілер жоқ деп кесіп айтты. Тергеу шаралары кеше басталғанымен Алпауыт компаниядағы лауазымды тұлғалардың ешбірінен жауап алынбаған. Это был взрыв метана. Қазір шахтаны үйіндіден тазарту жұмыстары жалғасуда. Алдын ала мәлімет бойынша онда метан тараған. Жарылыс пен адам өлімінің нақты себептері анықталу үстінде. Сараптама қорытындысы бойынша заңды шешім қабылданады. Қазіргі таңда аталған факті бойынша қылмыстық іс қозғалды. Алайда апат болған аймаққа шұғыл жеткен төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин күні кеше керісінше күдіктілер бар дегенді алға тартқан еді. Кен орындарындағы жұмыстарды тоқтату туралы шешім мамыр айында қабылданған екен. Тергеу барысында алынып жатқан күдіктілер бар. Олар қылмыстық әрекет үшін жазаға тартылатын болады. Әрине, мұның барлығы комиссия жүргізген тергеулерден кейін жария етіледі. Қос министр күдіктінің бар жоғын анықтап жатқанда Арселор Митал компаниясының бас директоры Биджу Найер журналистерге арнап жиын өткізді. Сөзінше жерлеу рәсімдерін жұмыс беруші өз мойындарына алған, қаржылай қолдау да болады. Дегенмен бұл көз жұмғандардың орнын толтырмайтын анық. Біз жерлеу рәсімін өткізуді өз қолымызға алып отырмыз. Сонымен қатар несиесі бар жандардың қарыздарын толығымен өтеп береміз. Балалары ақылы оқуда оқып жатқан отбасыларға да жәрдемдесеміз. Одан бөлек еңбек кодексіне сай 10 жылдық жалақылары өтемақы ретінде төленеді. Айтпақшы, жарылыстан аман қалған екі кеншінің жағдайы жақсарды, олар бүгін палатаға шығарылды. Айта кетейік, дәл осы Абай шахтасында ең ірі апат 2008 жылы болды. Жарылыс кезінде 190 адам жер астында жүріп, 30 кенші сол жерде көз жұмған еді. Ал 14 адам жарақат алған болатын. Айман Сағатай, Дмитрий Обырек, Атамекен бизнес арнасы, Қарғандыдан.